16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, қадірменді телекөрермендер, эфирде ем болсын хабары және оның жүргізушісі мен Алтынбек Рахымберді. Дене қызуыңыз төмендеп, жүрек соғысыңыз баяу болады ма? Ал қозғалысыңыз бәсеңдеп, ойлау қабілетіңіз нашарлады ма? Сондай-ақ ұсақ түйекке тез ашуланып, жұмысқа деген құлшынысыңыз нашарлап кетті ме? Ендеше сізге ол дерттен арылуға көмектесеміз. Ал студиямыздың қонақтарын таныстырып өтейін. Ламифарен орталығының жетекші маманы Рыскүл Абайқызы және осы Ламифарен өнімін тұрақты түрде қолданып және оң нәтиже көрген тұтынушы апамыз Гүлсара Иманбетова. Қош келдіңіздер. Бүгінгі хабарымызда қалқанша без ауруларын арнап отырмыз ғой. Біздің қоғамда қазір осы ауруға көп мән бере бермейтін сияқты. Осы ауру туралы бір айтып өтіңізші, қандай ауру, жемсау деп жатады біздің қазақта? Дұрыс айтасыз, қалқанша без аурулары, жемсау аурулар, қазіргі кездегі зоб аурулары деп өте осындай атаумен таралып кеткен ғой. Зоб аурулары бұрыннан бері келе жатқан ауру. Бұның негізі біз біле білмейтін 99 түрі бар бұл аурулардың. Бұл көбінде қалқанша безі біздің ағзамыздың дирижері ретінде жүреді. Әр өмірдің кезегінде бізді саты-саты бойынша баспалдақпен әр көтерілген сайын бізді өмір бойы қадағалап, бақылап жүреді. Енді бұл қалқанша безінің дұрыс қызметін атқару үшін не қажет десеңіздер, көбінде қалқанша безі бұзылған кезде гормондар дұрыс түзілмейді. Ал гормондар сырттан нені қажет етеді? Ол йод элементін қажет етеді. Йод элементін сіз күнделікті тұтынып отыратын болсаңыздар, қалқанша безінің қызметі дұрыс қызметін атқарады. Ал егер организмде йод элемент жетіспеген болса, ол күндіз де жұмыс жасайды, түнде де жұмыс жасайды. Соның нәтижесінде қалқанша безінің ұлғаюына әкеледі, яғни жаңа өзіңіз айтып отырғандай жемсау ауруларын тудырады. Енді біздің Қазақстанның аумағы теңізге алшақтап жатыр, яғни соның салдарынан бізде йод тапшы деген сөз. Дұрыс айтасыз. Йод тапшы. Бұл бір себебі деп жаңа өзіңіз айттыңыз. Одан да басқа қандай себептері бар? Жаңа өзіңіз сөзіңіз аузда тағы да қолдап айтқым келіп отыр. Жалпына Қазақстан мемлекеті йод тапшылығын алдын алу заңдарын қабылдаған болып отыр. Оны елбасымыз жайдан жай қабылдап отырған жоқ. Йод келешегіміздің ұрпағы жақсы болу үшін, жаңағы ұрпағымыз даму үшін қабылдап отыр. Бір себептері ол күйзеліс, бірінші кезек стресс, уайым, қайғы, күйзелістен болады. Және тұқым қуалаушылық. Ол егер ана көбінде келіншектерде, аналарда, қыз балада көп кездеседі. Яғни аяғы ауыр келіншек осы жемсау аурумен болса, іштегі қыз бала болса, дүниеге келгенде ол қыз балаға да тарауы мүмкін. Анадан қызына, ападан қызына осылай әсерін беріп, тұқым қуалаушылық міндетті түрде. Енді йодтың жетіспеушілігінен қандай аурулар туындауы мүмкін? Енді йод жетіспейді екен деп, оны шарқ ұрып іздеуіміз де мүмкін. Енді оны ең оңай жолы ағзаға сол йодты енгізудің ең ұтымды тәсілдері қандай? Сіз қалай ұсынар едіңіз? Нені ұсынар едіңіз? Енді сіздерге ұсынып отырған осы жалпы ламифарен өнімі. Ламифарен құрамы енді теңіздің балдыры болғаннан кейін, теңіздің өнім болғаннан кейін бұның құрамында өте жоғары мөлшерде йод элементі бар. Енді жемсау ауруы кезінде міндетті түрде анықтап алған дұрыс болады. Сіздердің йодтың жетіспеушілігінен болып жатыр ма, йодтың көбігінен болып жатыр. Жаңа айтып өттім, 99 түрі бар. Сосындай кезде ламифарен өнімінің жаңағы толыққанды сіздерге қаншалықты мөлшерді пайдалану үшін біздің орталық мамандарына міндетті түрде хабарласқан жөн болады. Бұл йод элемент ағзаға тез сіңеді, ойлау қабілетін жақсартады, есте сақтау қабілетін жақсартады. Йод элементі жетіспеген кезде, күнделікті жұмыс жасаған кезде оның қызметі бұзылып, гормондар әсерін береді ғой. Ал ламифарен өнімі зат алмасу процесіне өте жақсы әсерін береді. Зобтың тағы да түрлері бар, түйінді зобтар болады. Олар көбінде ота жасату керек дейді. Енді ота жасатқан былайша дәрігерлер көбінде коммерциялық жағынан болып кетеді. Ота жастан қазақтың баласы пышақтың астына түскен қорқады мысалға. Сондықтан да ламифарен өнімі арқылы организмді толыққанды қажетті элементтермен қамтамасыз ету арқылы осы жемсау аурулары, зоб аурулардың неше түрлі түрімен емделуіңізге болады. Алдын алуға да болады. Енді бұл аурумен көптеген адамдар ауруына шипа тауып жатыр. Сіздердің өнімдеріңізді пайдаланып, сіздерге хабарласатын қала тұрғындары да өте көп. Енді апамыз да бұл студиямызға жайдан жай келіп отырмаған шығар. Солай емес па? Енді алғашқы кезде сізді қандай аурулар мазалаған еді? Бұл орталыққа хабарласуыңызға не себеп болды? Ешқандай тамақ ішпеймін, ұйқы жоқ, күндіз түні жата берем. Осы айтып отырмын, бана бір больницаға жаттым. Барып жатып едім, 1,7 жаттым, 240 мың ақша төледім да, солай бардым, солай қайттым. Нәтиже болмады? Тексергенде жоқ, қарағанда жоқ, әйтеуір бір нәрселерін берді, шығарып жіберді, ақшаларын алып та. Содан енді келгеннен кейін телевизордан осыны көрдім де, ай не болса ол болсын, осыны ішіп көрейінші деп іштім.
менің қайным ана сүйектері ана өтіледі екен ғой. Сондай аяқтарынан жүре алмай оған айтып ол алып ішті. Апаның сөзін қолдағым келіп отыр, бұл кісі айтып отыр ғой. Төсек тартып тұрған жерінен қазіргі студиямызға келіп отыр. Дұрыс айтып отырсыздар. Ана зоб деп отырмыз ғой, зобтың ең маңыздысы ашуланшақтық белгісі. Адам ашуланатын болса, сәл сырттағы бір дыбысты, болмаса қандай да бір қарсы пікірлерді қабылдай алмаса, жүйкесі жұқару ол міндетті түрде осы зобтың алғашқы белгісі. Енді өзіңіз көріп отырғандай, бұл кісі де қазір жаны жасарлы, көңіл күйі түзеліп, өте жақсы болып жатыр. Жақсы нәтиже көргеннен кейін бұл кісі де өзінің дос жарандарына, туыс туғандарына да көмектесіп, осы өнімнің бар екенін, өзіне жақсы әсер бергенін айтып, қазіргі кездегі жақсы нәтиже алып, қуанышымен бөлісіп отыр қазіргі кезде бізге. Енді зобтың көптеген түрлері бар деп айттыңыз ғой. Барлық түріне ем бола ала ма бұл өнім? Иә, жаңағы зобтың көптеген түрлері бар деп айттық, 99 түрі бар. Біз түймелі зоб деп жатады, түймесіз деп жатады, түйінділер пайда болған. Енді бұл барлық түріне емес, ол үшін міндетті түрде мамандарға, білікті мамандарға хабарласу керек болады. Оны арнайы мына жаңа анализдер тапсырылады, ТТГ, тироксин деп жатамыз, ТТТ, ультра дыбыстық зерттеу тапсырған кезде біз қараймыз, қандай диагноз бойынша бұл кісінің йод мөлшері ағзасында қаншалықты жоғары ма, төмен бе, қажет пе, қажетсіз бе. Өйткені бұл ең маңызды түрі йод жетіспегеннен болады және йодтың көпшілігінен болады. Егер йод жетіспейтін болса, онда біздің мамандар міндетті түрде апа, ата, ішіңіз осылай барлығын түсіндіріп береді. Бұл өнімге, бұл орталыққа айтар алғысыңыз да бар шығар? Бар, алғысым. Рахмет, Алла разы болсын. Бізге ем болып жатыр бұл енді. Сіздердің бұл енді жақсылықтарыңыз. Сіздерге енді табыс тілеймін, тек қана жақсылық тілеймін. Бұл өнім кері әсері жоқ ба? Жаңа аллергия бермейді ма? Көпшілік дәріханаға баратын болсақ, аллергияңыз жоқ па? Қарсы көрсетілімдер пайда болып қалуы мүмкін деген сияқты сіздерде сондай дүниелерді айтасыздар ма? Бұл өнімнің кері әсері бар ма? Қарсы көрсетілім бізде бар. Йодқа аллергиясы болса болмайды бұл өнім пайдалануға, яғни ағзаңызда йод көп мөлшерде болса болмайды. Гипертиреоз деп жатамыз ғой, жаңа зобтың түрі. Сондай кезде болмайды. Және мына онкологиялық аурудың, яғни метастазы, ісік бүкіл денеге тарап кеткен болса, жаңағы 4-ші дәреже, жаңағы көбінде операция жасауға келмейді, ота жасауға келмейді, болды деген кезде біз де бере алмаймыз. Өйткені ондай кісілерге Б дәрумендерін пайдалануға болмайды. Сол себепті бере алмаймыз. Үшінші жаңағы гемодиализ деп жатамыз. Ол көбінде бір бүйрегі жоқ кісілерге пайдалануға болмайды. Басқа жағдайлардың барлығында қандай да бір ауру, енді 300-ге жуық аурудың барлығына ем болып келіп жатыр, айтып жатса өте көп. Сондықтан да басқа аурулардың барлығына пайдалануға болады және аурудың алдын алуға да пайдалану керек міндетті түрде. Жақсы. Апай, өзіңіздің айтарыңыз болса? Мен жаңа сұрақ қояйын деп тұрғаным. Мысалы, мен урологический больницада жаттымда, менің бір бүйрегім сморщенный деді. Операция жасау керек деді. Сонымен енді жасым 70-ге келді, қош операцияның керегі жоқ, кейін келем деп шығып кеттім. Бір бүйрек сморщенный. Мен сонда да іштім ма, айтпай? Иә, дұрыс айтасыздар. Ондай кездерде біз анықтап аламыз. Енді креатинді білу керек, ондай кезде нақтылап. Креатин. Дұрыс айтасыздар. Міндетті түрде анализдер бар ғой бұл кісілердің тапсырған. Сол бойынша апа қандай анализ тапсырыңыз? Креатин мөлшері сізде қандай болып тұр? Жоғары ма, төмен бе? Оның барлығын анықтап аламыз. Міндетті түрде болды, бізде де бір кісілер болды. Тума біткен бүйрек жоқ. Менде өзі айтты, біз айттық болмайды сізге де, тума біткен бүйрек аурулар жоқ. Ол кісі пайдаланып, қазіргі кезде өте жақсы нәтиже алып, өте жақсы пікір айтып, бізге батасын беріп, алғысын білдіріп жатыр. Ондай кісі де бар. Жақсы, көрермендердің сіздерге алғыс айтқан сияқты біз де сіздерге көптен көп алғыс айтамыз. Апамызға көп рахмет. Қаншама өзіңіз сияқты жаңаға осы аурудан айықсам, жазылсам, бір жаным тыныштық тапса деген кісілерімізге өзіңіздің кеңесіңіз жаңаға бір септігін тигізіп, осы өніммен емделіп кетуіне бір мүмкіндік болайын деп тұрған сияқты көптен көп алғыс білдіреміз. Студиямызға келіп, осы өнім жайлы, осы аурудан айығудың жолы жайлы айтқандарыңыз үшін Алла разы болсын. Қадірменді телекөрермендер, егер осы 100% таза табиғи емдік және профилактикалық ламифарен өніміне тапсырыс беремін десеңіздер, орталық нөмірі экранында, сол нөмірге хабарласып, мамандардан толық ақпарат алсаңыздар болады. Сондай-ақ тапсырыс берген жағдайда еліміздің қай түкпірінде болсаңыз да, сіздің үйіңіздің тіптен табалдырыңызға дейін жеткізу қызметі тегін. Ауырмаңыздар, сау болыңыздар.